Қайырлы күн баршаңызға. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте ерекше болып шығатын американский печенье дайындаймыз. Бұл печеньеміз өте жұмсақ, үгілгіш, дәмді болып шығады. Кофемен керемет үйлеседі. Бүгінгі видеода сіздермен кез келген печеньені қалай жұмсақ қылып пісірудің құпиясымен бөлісемін. Видеоны соңына дейін тамашалаңыз. Печеньемізді дайындауға қажетті заттар: жұмыртқа, тұз, сода, қамыр қопсытқыш, шоколад, сары май, құмшекер, ұн. Ыдысымызға сары майымызды саламыз. Сары майымыз бөлме температурасындағы жұп-жұмсақ май болу керек. Еріп, езіліп тұрған май болса тіпті жақсы. Қатты күйінде мүлдем қолданбаңыздар, себебі ол да печеньенің жұмсақ болуына әсер етеді. Осы сары майымыздың үстінен құмшекерді салып, миксерлеуді бастаймыз. Құмшекер мен май бірігіп, екеуі езіліп, бірігу қажет. Май мен құмшекерді араластырып болдық. Міне осындай жұп-жұмсақ крем сияқты болады. Енді жұмыртқамызды салатын боламыз. Жұмыртқаны бірінші қасықпен араластырып аламыз. Содан кейін бірден салмаймыз, екі бөліп салатын боламыз. Бірінші жарты бөлігін салып, кішкене миксерлеп аламыз. Одан кейін екінші бөлігін салып, тағы миксерлейміз. Ұнымызға тұз, сода, қамыр қопсытқышты салып, жақсылап араластырып аламыз. Міндетті түрде алдын ала осылай араластырып алу керек. Бұл өте маңызды. Енді май араласқан смесімізге осы ұнымызды салатын боламыз. Біртіндеп аз-аздан салып отырып, миксермен араластырамыз. Ұн мен май біріккенше араластырамыз. Ұзақ араластыра берудің қажеті жоқ. Тек ұн мен май біріксе болғаны. Дайын қамырымыздың үстінен шоколадты саламыз. Ескеретін жағдай, шоколадымыз міндетті түрде сапалы болғаны қажет. Сол кезде печеньеміз өте жақсы шығады. Және қолымызбен араластырып жібереміз. Печеньені әртүрлі формада жасасаңыз болады, үлкен немесе кішірек қылып. Мен орташа қылып жасадым. Әрқайсысын өлшеп алдым. 70 граммнан алдым, 10 штук шықты менде. Кейбіреулер үлкен қылып жасайтындар да болады, бұдан кішірек қылып жасайтындар да болады. Мен орташа қылып жасадым. Өз қалауыңызға қарай жасайтын боласыз. Дайындап алғаннан кейін мұздатқышқа 4 сағатқа қоямыз. Бір түнге қойып қойсаңыздар да болады. Міндетті түрде 4 сағаттан кем қоймаңыздар. Печеньеларымызды тоңазтқышқа салып қатырып алдым. Енді листімізға пергамент төсеп үстінен тізіп шығамыз. Міне көргендеріңіздей қап-қатты. Пешті алдын ала қыздырып қоямыз. 190 градуста 12 минут пісіріп аламыз. 12 минуттан артық ұстамаңыздар. Печеньеларымыз қатты болып кетеді. 12 минут өткеннен кейін алған кезде печеньеларыңыз жұмсақ сияқты, піспеген сияқты көрінуі мүмкін. Олай ойламаңыздар. Сол күйінде пештен алған бетте бір жарты сағат, 1 сағаттай суытып қоямыз. Суу барысында ол печенье өзі қатайып қалыпқа келеді. Мінекей біздің печеньеміз дайын болды. Сыртынан қарағанда қатты сияқты болып көрінеді. Бөлген кезде іші өте жұмсақ. Кофемен керемет үйлеседі. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін.
Печеньеларымыздың жұмсақ болып шығуының бірден бір құпиясы сапалы заттар қолдану. Екіншіден, сармайымыз өте жұмсақ болу керек. Бөлме температурасында құмшекермен езіп, бірақ жұмыртқасын саламыз видеода көрсеткенімдей. Және де печеньямызды уақытында аламыз, кешіктірмейміз. Сол кезде печеньямыз жұмсақ, өте дәмді болып шығады. Достар, менің каналымда дәл осындай үй жағдайында кофе жасаудың жолы көрсетілген. Видеоның сілтемесін описание бөліміне қалдырамын. Достар, бүгінгі видеом сіздерге ұнаса, лүпіл басып пікір қалдырып маған тіркеліп кетіңіздер. Видеоны соңына дейін тамашалап, менімен бірге болғаныңызға рахмет.